Экологиялық мәселелер бойынша 2021-2024 жылдарға арналған жол картасы бағдарламасы бойынша өңірде нақты 33 жұмыс атқарылуы тиіс. Солардың бірі ауа ластаушы заттардың таралуын азайту. Ауаға шамадан тыс шаң-тозаң жіберіп отырған құрылысқа қажетті бұйымдар өндіретін кәсіпорындар мен зауыттардың бірнеше цехтарын жаңғырту мәселелері күн тәртібіне қойылған. Яғни әбден ескірген технология қолданып отырған Ақтөбе ферроқорытпа зауытының нөмірі бірінші және екінші балқыту цехтары қайта жарақтандырылмақ. Жол картасы облыс әкімі мен келісіліп, министрмен бекітілді. Енді жол картасы жалпы 33 іс-шарадан тұрады, 6 саланы қамтып отыр. Негізгі жол картасының ең негізгі бағыттарының бірі бұл атмосфераға ластаушы заттардың шығарындыларын азайту болып табылады. Ағымдағы жылдың 9 айында атмосфералық ауаға нақты шығарындылар көлемі 19.7 тоннаны, төңірлердің нақты көлемі 14.14 мың тоннаны құрап отыр. Ауа атмосферасының тазалығы, әсіресе Ақтөбе қаласында өздеріңіз жақсы білесіздер, тұрғындар үшін басты мәселенің бірі болып отыр. Қазақстан ғарыш сапары акционерлік қоғамы геопорталының деректері бойынша облыс аумағында жоюды қажет ететін 55 заңсыз қалдықтар орны анықталған. Заңсыз қоқыс тасталған жер учаскелері тазартылып жатыр. Қала аумағымен бірге Мәртөк, Алға, Хромтау, Қарғалы аудандарының жері ластанған. Бірқатар жұмыстар қазір басталды. Қазір күні мына конденсат сорғы станцияларына желдету жүйесіне күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп, енді осы 11 қазір сорғы станциясында көмір сүзгілері жүйесімен қазір қамтамасыз етілді. Осы жылдың аяғына дейін осы жұмыс аяқталу керек, аяқталып жатыр қазіргі күні. Сондай-ақ 42 айында 6 су сорғы объектілерінде ифкаскүкірт сүзгілері катализаторын қолдану бойынша жұмыстар жүргізілді. Бағдарлама аясында іске асырылатын жоспарда облыс аумағын көгалдандыру жұмыстары тұр. 2024 жылға дейін 1 миллионнан астам ағаш отырғызылуы тиіс. Шалқар көлінің түбі тазартылады. Жобаны іске асыруға алғашқы жылы республикалық қазынадан 3 миллиард теңге бөлінбек. Жұлдыз Мирханова, Жаслан Жұбай, Тәулік.